Қорқыт атындағы Қызылорда университетінің 9-шы оқу ғимаратының жанынан ашық футбол алаңы пайдалануға берілді. Жаңа нысан, дене, шынықтыру, және бастапқы әскери дайындық, білім, беру, бағдарламасы аясында салынған. Футбол алаңы заман талабына сай арнайы төсенішпен жабдықталған. Жаңа алаң спортты серік еткен студенттер үшін үлкен сый. Оның ашылу салтанатында Қайсар футбол клубының директоры Садық Мұстафа бұқаралық спортты дамыту бағытындағы қадамдарға сәттілік тіледі. Стандартқа сәйкес барлық деңгейдегі жарыстарымызды біз өткізе аламыз. Студенттердің арасындағы биыл Құдай қаласа үлкен қазақстандық турнирмен бастағалы жатырмыз. Сондықтан да осындай спорттық инфрақұрылымдардың не құрылым көбейсе, со құрылым біздің спортшыларымыздың, студенттеріміздің, балаларымыздың шеберділігі артып, басқа облыстармен салыстырған кезде біздің спорттық деңгейіміз көтеріліп, жетістерге жетуге өз жолын себебін тигізеді деймін. Дене шынықтыру және спорт мамандарын даярлауда және студент жастардың салауатты өмір салтын қалыптастыруда елеулі еңбек еткен бірқатар оқытушы профессорлар осы шарада марапат төрінен көрінді. Біздің университет қай жағынан болмасын, ешбір облыстың, тіпті әлемнің университеттерінен кем емес деп айталамыз. Оған дәлел біздің бүкіл әлемдік деңгейде көрініміз, одан қаса республикалық, әлемдік, азиялық жарыстардан топ жарып, олжалы болуымыз, соның барлығы осы біздің оқытушыларымыздың тікелей қолдауларының арқасында деп білеміз. Барша студенттің атынан рахмет айтып, алғыс білдіреміз. Бізге артқан оқушылардың сенімдерін одан сайын ақтап, универіміздің абыройын асқақтата береміз деп сенеміз. Жалпы оқу орнында 13 спорттық секция жұмыс істейді. Сондай университеттің 3 командасы жыл сайын футбол, волейбол және баскетболдан ұлттық студенттік лигаға қатысып, үздіктер қатарынан көрініп келеді. Дәулет Сағи, Талғат Әлменов, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.